Саламатсыздар. Мен тележник болып жұмыс жасап жүргенде басқа жұмыс жасап қарап жүрдім, я мен хедхантер болсын. Бірақ Европада қасапшы керек деді. Қасапшы деген ол мясник. Мясник дегеніміз, я қасапшы дегеніміз, енді білесіздер, сиырдың, қойдың, кез келген жануардың, тіпті шошқаның етін кесетін адамды тек кеспейді, шабады, терісін сыпырады, осының барлығын қасапшы өз мойнына алады. Я Қазақстанда онда көп ақша алмайды. Олар да бір мұғалім сияқты бағаламайтын жұмыс, былай айтқанда. Қазақстанда білесіздер ғой, Европада бағаланатын жұмыстар Қазақстанда бағаланбайды. Енді шын ашы болса да шындыққа айтып отырмын. Иә, енді мен сол жұмыс деп жатырғанда Европада бір жұмыс көрдім. Иә, Европада шошып кеттім. Зарплата 800 мыңнан 1 миллион 200 мыңға дейін дейді. Бірақ көбіне 1 миллионнан кем алмайсыз. Себебі сверхручка деген бар, иә. Сен артық сағат жұмыс жасайсың. Мен былай ойланып жүрдім, шыны керек 10 күн, 15 күн уақыт өте келе мен интернеттен оқыдым, бұл өзі не жұмыс, өзі жасауға болатын жұмыс па деп. Бір-екі адаммен ақылдастым, олар өздеріңіз білесіздер дейді. Сондықтан өзің біл, жасайсың ба жасамайсың ба деген сияқты. Бірақ мен өзім интернетте оқығанда қасапшының жұмысы өте ауыр. Тіпті бір досыммен ақылдасқанда сен ондай жұмыс жасай алмайсың, себебі ол өте ауыр деді. Шынында мясник болу оңай емес екен. Балтаның өзі өте ауыр болғанымен жануарларды көтеру, терісін сыпыру деген ол жоқ, оның бәрін үйренесің, оның бәрін, бірақ оған күш керек. Ол кәдімгі қара жұмыстардың бірі. Жұмыс оңай емес. Бірақ бір жақсысы, ой, күшті күшті целдер кетті ғой. Үй алам, машина алам, ананы алам. Себебі 1 миллионнан кем алмайсыз, былай айтқанда. Болады. Егер сіздерде күшіңіз көп болса, жасауға болады. Бірақ маған емес, себебі мен өмір бақи компьютер, мен жеңіл жұмыс жасап үйреніп қалғанмын ғой. Осы мен Европаға баруға сәл қалдым, бірақ басқа жұмыс қарап жатырмын. Жоқ, мен Европаны жамандағандай болып отқан жоқпын. Жай, қасапшы жұмыс ол маған емес, мен басқа жұмыстар әлі де жалғастырамын. Мен Европаға бару да мүмкін, аяқ астынан кетіп қалу да мүмкін, барлығы мүмкін өмірде. Ешқашан деп айтпау керек. Біліп жүрегімге жазыламыз, лайк басамыз, өтініш.